Армысыздар, ақпарат тікелей эфирде, студияда Дархан Рахымжан, сурда отырмада Самал Нұрым. Мемлекет басшысы Түркия президентімен телефон арқылы сөйлесті. Режеп Тайып Ердоған Абай облысындағы алапат өрт салдарынан адамдардың қаза табуына байланысты Қасым-Жомарт Тоқаевқа және бауырлас Қазақстан халқына көңіл айтты. Әңгімелесу барысында тараптар екі жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Түркияның Анкара қаласында орналасқан Қазақстан елшілігі ғимараты мен Стамбул қаласындағы бас консулдығының алдындағы мемлекеттік ту түсірілді. Бұдан бөлек Стамбул қаласында орналасқан түркі мемлекеттері ұйымы штаб пәтерінде де барлық ұйымға мүше мемлекеттердің байрақтары төмен түсірілді. Осылайша бауырлас елдердің басын қосқан халықаралық ұйым Қазақстан халқының қайғысына ортақ екендіктерін білдірді. Әлеуметтік желіде Абай облысындағы өрт найзағайдың түсуінен емес, біреудің әдейі орманға от қоюынан тұтанға болуы мүмкін деген ақпарат тарады. Автор бейнежазбада бірнеше шағын от ошағын көрсеткен. Алайда қызыл жалын жан-жаққа таралмаған. Жергілікті әкімдік пен құзырлы органдар өрт қасақана қойылған деген нұсқаны тексеріп жатыр. Дегенмен жалған ақпарат таратуға жол бермеуге шақырды. Семей ормандағы алапат өрт кезінде ажал құшқандардың қазасы өзекті өртейді. Қайғы жамылған отбасыларға қазақ халқы көңіл айтып жатыр. Қазақ халқы мың өліп, мың тірілген жұбан айтпақшы. Осындай ауыр салмақ түскен отан үшін шейіт болғандардың иманына саламаттылық тілеймін. Отбасына сабыр тілеймін. Елімізде мұндай қаралы жағдай болып, туымыз төмен түспесе екен, ақын ретінде, ана ретінде, менің де қайғымда шек жоқ. Семейлік қаламгер балаларымның жазған постысын оқып, мен де түн ұйқымды 4 бөлудемін. Өйткені бала жылады, ана жылады, арман күткен әр үйдің азаматтары отқа жанды тірілей. Қазақ халқына көңіл айтам. Бұл ұлттың көз жасы. Енді қайырын тілегіден басқа амалым жоқ. Абай облысындағы алапат өртте көз жұмған резерват қызметкерлерінің қазасы жетісулық орманшылардың да көңілін құлазытты. Талдықорған орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері бүгінгі жұмыс күнін 1 минут үнсіздікпен бастап қаралы жиын өткізді. Тілсіз жауда опат болған әріптестерін бір сәтке еске алып рухтарына тағзым етті. Дәл қазір бүкіл қазақ елінің орман шаруашылығы ойсырап қалғандай дейді сала мамандары. Семей резерватындағы өрттен кейін барлық ерекше қорғалатын табиғи аймақтар, қорықтар мен ұлттық парктер күшейтілген жұмыс кестесіне көшкен. Абай облысында тілсіз жау өрт бәрімізге оңай тиіп атқан жоқ. Біз Талдықорған орман шаруашылығы бойынша 185 мың гектар жерді қорғаймыз. Сол орман қорына кіріп шығуға жеке тұлғаға тыйым салынады. Орман күтушілері күндіз-түні бекет қойылған. Бекетте күзет жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір Абай облысында өрт сөндіру жұмыстары оңтүстік, батыс және шығыс бағыттары бойынша жалғасып жатыр. Қызыл жалынға қарсы жер жырту жұмыстары тоқтатылды. 3 бағытта Жерновка, Талица, Каштак аймақтарында ауылдар орналасқан, елді мекендерге қауіп жоқ. Өрт басталғалы өден 2000 тоннадан артық су шашылды. Абай облысына бүгінде жаңбыр жаумайды. Ертең кей аймақтарда бүрткуі мүмкін. Алдағы 2 күнде жел екпіні басылмайды. Экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі осындай болжаммен бөлісті. Бұл өрт сөндіру жұмыстарын қиындатып жатыр. Әріптесім Оңғар Алпысбайұлы өңірден тікелей эфирге қосылуға дайын. Оңғар, эфирдесіз. Әріптес, біз міне тағы да өртке келдік. Бұл орманда біз кешеде болғанбыз. Төтенше жағдайлар қызметкерлері бұл өртті кеше өшірген болатын. Алайда бағанадан айтқанымыздай бүгін жел өте қатты және сағат сайын бағытын өзгертіп жатыр. Кеше өшірілген жерлердің астында қалған қызыл шоқтарды қайта үрлеп тұтатып жергенін көрдіңіз. Сәл жылжиды, мына жер қатты ыстық артымыздан соғып тұр. Біз бұл жерде әлі төтенше жағдайлар қызметкерлері сөндіруге кіріскен жоқ. Біз жаңа байқаған сәтімізде бірден бас штабқа хабар бердік. Шамамен 5-10 минуттың ішінде құтқарушылар келіп, бұл жердегі өртті сөндіреміз деген уәде берді. Әріптестер, Рахмет, Оңғар. Ақпарат күтеміз өзіңізден.
Алматылықтар Абай облысындағы тұрғындарға гуманитарлық көмек жинап жатыр. Көмекке мұқтаж жандарға ауыз судан бастап, көрпе, төсек, азық-түлік әкеліп өткізуге болады. Жиналған заттарды тез арада тиеп жіберуге еріктілер де дайын отыр. Абай облысындағы алапат өртті ауыздықтауға күш салып жатқан мамандар мен ауылдан көшірілген ағайынға гуманитарлық көмек Алматыдан тез арада жіберіледі. Бүгін таңғы 10-нан бастап Байтұрсынов көшесі 22-ші үй 1-ші корпустың 1-ші қабатында ең қажетті заттарды волонтерлар қабылдап отыр. Кешкі сағат 7-ге дейін қала тұрғындары мен кәсіпкерлерінен заттай көмек жиналмақ. Біз күні кеше ғана Абай облысында құрылған штабпен сөйлесіп, сол жерде қазіргі таңда гуманитарлық көмекке мұқтаждық бар екенін білгеннен кейін, оған дейін бізде белсенді тұрғындарымыз бар, белсенді волонтерлық, республикалық Алматы қаласындағы ұйымдар бар. Солардың барлығы осы волонтерлық фронт офисқа хабарласқан болатын. Сондықтан біз опер штабпен хабарласып, бүгіннен бастап гуманитарлық помощьті ашуды құқық көрдік. Қазіргі уақытта Абай облысына ең қажетті заттар көрпелер, тыныс алу маскалары, термос, қолшама, қуаттағыштар, сондай-ақ жүргектер, дымқылмайлықтар және гигиена құралдары да артық болмайды. Ал азық-түліктен жолда бұзылмайтын, әсіресе консервіленген өнімдер қажет. Қазіргі таңда біз Семей қаласында құрылған штабпен байланыстамыз. Сол штаб негізінде біз қандай заттар қажет екенінің тізімін алған болатынбыз. Кейіннен осы заттардың барлығын Семей қаласына тасымалдаймыз деп жатырмыз. Әрине Семей қаласынан ары қарай Абай облысына жеткізу қиындау болса, ол жағына да біз қосылатын боламыз. Жақында Түркияға 50 тоннадан астам, былтыр Қостанай облысындағы өрт кезінде 10 000 тонна гуманитарлық көмек жіберген алматылықтар осы жолы да Абай облысына кем дегенде 10 000 тонна тауар жібермек. Абай облысындағы орман өртінен зардап шеккендерге тұрғындар мен еріктілер белсенді көмектесіп жатыр. Бірнеше қоғамдық ұйым мен Семей қаласының кәсіпкерлері азық-түлік, көрпе, жастық, киім-кешек пен өзге де қажетті заттарды эвакуацияланған тұрғындар мен тілсіз жаумен арпалысып жатқан өрт сөндірушілерге үздіксіз жеткізіп жатыр. Жедел штаб маңында бірнеше тамақтану пункттері ашылды. Сондай қайырымдылық көмек беру үшін арнайы есеп шот та ашылды. Абай облысының Бородулиха ауданына ішкі істер министрлігі тарапынан қосымша күш жіберілді. Бұл туралы әкімшілік полиция комитетінің өкілдері айтты. Тәртіп сақшылары қауіпсіз жерге көшірілген ауыл тұрғындарының үйлері мен жеке мүлкін күзетуде. Көліктер қозғалысын реттеп, төтенше жағдай тәртібінің талаптарын сақтауды қадағалап отыр. Аймақта ұлттық ұлан қызметкерлері де жұмыс істеуде. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағытындағы іс-шаралар жалғасып жатыр. Шығыс Қазақстан облысында өрттің алдын алу үшін атты патруль жұмылдырылды. Профилактикалық рейдтердің арқасында шұғыл топтар ереже бұзған 35 адамды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Алдын алу іс-шаралар кезінде рұқсат етілмеген жерлерде суға шомылған тұрғындар да жауапқа тартылды. Қазіргі уақытта облыста 111 тыйым салынған орын анықталды. Шығыстағы өртке байланысты жедел желі жұмыс істеп тұр. Тұрғындар экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласа алады. Психологтардың жәрдемі ұсынылады. Көмекке мұқтаж азаматтар 112 және 101 телефондар арқылы да хабарласуына болады. Абай облысындағы өртті сөндіруге бірнеше күннен бері ауа райы қолайсыздық тудырып тұр. Екпіндеп соққан жел тілсіз жауды сөндіруге ырық бермей отыр. Дегенмен Қазгидрометтің дерегінше ертең облыстың батыс, солтүстік өңірлерінде аздаған жауын-шашын болуы ықтимал. Солтүстік шығыстан секундына 9-14 метр жел соғып, түнде ауа температурасы 10-15 градус болады. Күндіз 27-32 градус. Ал 14 маусым күні қатты дауыл мен жауын болжануда дейді Қазгидромет мамандары. Жалын жайпаған орманды қалпына келтіруге жарты ғасырға жуық уақыт керек. Елдегі экологтар осылай деп отыр. Мамандардың сөзінше Семей ормандағы жасыл желектің басым бөлігі қарағай, арша мен шырша ағаштары. Сондықтан өңірдегі өзге ағаштарға қарағанда күтімді көп қажет етеді. Сондай-ақ орман шаруашылығының техникалық базасын нығайтпай өрттің алдын алу мүмкін еместігін айтады. Орманды қалпына келтіру үшін 60 000 гектарды оған кемінде 30-40 жыл уақыт керек. Шыршалардың өзің жыл сайын өсімі 30-40-50 сантиметрге шейін береді. Қомақты қаражат керек. Сондықтан оны өсіру үшін тұқымбақтар жасау керек.
Маңғыстауда мұнай газ кен орнындағы өрт 4 күннен бері әлі өшірілген жоқ. Себебі қызыл жалынды сөндірсе жарылыс болуы мүмкін. Сондықтан әзірге жұмыстар тоқтатылды. Арнайы жедел штаб құрылып, шешімдер қабылдануда. Айта кетейін, 9 маусым күні таңертең Ақтау қаласынан 277 шақырымда орналасқан Қара Тұрын кен орнындағы Бузачи нефт серіктестігіне тиесілі бұрғылау ұңғымасынан өрт шықты. Мамандардың хабарлауынша бұрғылау құралы көтеріліп кетіп, жер астынан газ су қоспасы атқылап, содан өрт пайда болған. Жалынның биіктігі 1200 метрге жетті. Газ су қоспасы шығып жатыр, ол фонтанға айналған қазіргі бұрқаққа. Ол бұрқақтың әрі қарай сөндірген жағдайда жаңағы жарылыс қаупі бар. Біздің департаменттен сол өртке мамандандырылған арнайы техника жіберілді. АГВТ дейтін техника, ол жаңағы газ ауа қоспасымен сөндіреді. Әлемнен бірер ақпарат. ақш-та төтенше жағдай. Филадельфия қаласында ірі тас жолдың бір бөлігі құлады. Құтқарушылар бұған көпір астында жанармай таситын көліктің өртенуі себеп болды деп санайды. Себебі жалыннан қатты қызған тас жол опырылып түскен. Жаз мезгілі болған соң Бостон, Балтимор және Вашингтон секілді ірі қалалардың тұрғындары осы жол арқылы мұхит жағалауына үздіксіз өтіп жатқан. Бірақ ресми биліктің хабарлауынша апаттан қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Бұл ірі шаһардың солтүстігі мен оңтүстігін байланыстыратын негізгі даңғыл. Сондықтан оның жабылуы миллиондаған жолаушының қозғалысына кедергі жасады. Апатқа байланысты төтенше штат жергілікті жағдайда төтенше жағдай жариялап, жөндеу жұмыстарына кіріспек. Алайда көпірді қалпына келтіру үшін бірнеше ай қажет болады деп отыр. Ал Кувейтте бір аптадан бері автомобиль дөңгелектерінің 50 миллион шинасы өртеніп жатыр. Лапылдаған жалын мен қара түтін тіпті ғарыштан көрінеді. Бұл қоқыс полигонына шиналар 30 жыл бойы тасымалданған. Соңғы мәліметке қарағанда өрт шамамен 25 мың шаршы метр аумақты шарпыды. Соның салдарынан атмосферада ацетон, этилен, бензол тәрізді химикаттар мөлшері көбейіп келеді. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ақпараттың келесі саны 18:00-де. Жаңалықтарымызды Телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Армардақтаған студияда Мөлдір Абдірейім 13 маусым сейсенбіге арнаған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, кей жерлерде күн күркіреп, жауын жауық ықтимал. Ауа температурасына келер болсақ, Петропавл мен Қостанайда түнде 9, күндіз 19-21 градус аралығында жылы. Сынап бағанасы Көкшетауда күнді 21, түнде 14, Павлодарда күнді 23, түнде 13 градус жылыны көрсетеді. Орталыққа ойса Қарағандыда күндіз плюс 29, түнде плюс 14, Жезқазғанда күндіз 33 градус ыстық, түнде 18 градус жылы болады. Термометр бағаны Семей мен Өскеменде түнде 13-14, күндіз 28-29 градусқа көтеріледі. Батыстың басым бөлігінде көшпелі бұлт шығады, Оралда ғана күн күркіреп, жауын жауық ықтимал. Күндіз плюс 31, түнде плюс 17. Атырауда күндіз 38 градус ыстық, түнде 24 градус жылы болады. Ауа температурасы Ақтөбеде күндіз плюс 32, түнде плюс 16 градуста, Ақтауда күндіз 33 градус ыстықты, түнде 23 градус жылыны көрсетеді. Оңтүстікте жауын шашынсыз, Талдықорғанда күндіз 31, түнде 16, Қонаевта күндіз 32, түнде 21 градус нөлден жоғары болады. Қызылорда мен Түркістанда сынап бағанасы түнде 21-22, күндіз 37-38 градусқа дейін көтеріледі. Таразда күндіз 34 градус ыстық, түнде 21 градус жылы болады. Мегаполистерде найзағай ойнап жауын жауы мүмкін. Термометр бағаны Шымкент пен Алматыда түнде плюс 21 градусты, күндіз Алматыда 29, Шымкентте 37 градус ыстықты көрсетеді. Астанада күн ала бұлтты, күнді 29, түнде 14 градус жылы болады. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.